Бастық пратқарына өжімісін жалғастырат. Студияда Марал Байғыра, қайырлы күн. Мемлекет башысы Қасым Жомарт Тоқаевтың Сочи қаласына жұмыс сапары аяқталды. Мемлекет башысы Ресей Федерациясының президенті Владимир Путинмен 2,5 сағатқа созылған кездесуде қос ел арасындағы стратегиялық әріптестіктің өзекті мәселелері жан-жақты талқыланып, сауда экономикалық және инвестициялық ынтымақтастықты нығайту мәселесі көтерілді. Президент екі жақты қарым-қатынастың қарқынды дамып келе жатқанын атап өтті. Действительно, Казахстан и Россия имеют взаимоотношения стратегического. Шын мәнінде Қазақстан мен Ресей арасында стратегиялық серіктестік негізіндегі қарым-қатынас орнаған. Биыл біз дипломатиялық қарым-қатынас орнатудың өте маңызды датасын атап өтіп жатырмыз. Осыдан 30 жыл бұрын достық, ынтымақтастық және өзара көмек туралы шартқа қол қойылды. 2013 жылы осы шарт елдеріміз арасындағы одақтастық қатынастар туралы сіз қол қойған жаңа құжатпен толықтырылды. Сондықтан қалыптасқан негіз өте жақсы. Мемлекет басшысы өнеркәсіп кооперациясы біздің көңілімізден шығатында елеулі нәтижелерге жеткенінде атап өтті. Сауда динамикасы да дұрыс жағынан дамып жатыр. Былтыр сауда көлемі 24,5 миллиард долларға жетті. Бұл көрсеткішпен Ресей біздің тауар айналымызда бірінші орында тұр. Сонымен қатар Қасым Жомарт Тоқаев Біріккен Ұлттар ұйымы және басқа да халықаралық институттар арқылы белсенді қарым-қатынасына тоқталып, қазіргі геосаяси жағдайдағы екіжақты ынтымақтастықты одан әрі нығайту мәселелеріне назар аударды. В этом году Казахстан председательствует. Биыл Казахстан ТМД-ға төрағалық етеді. Қазан айында ұйымның саммиті өтеді. Оған өзіңіз қатысасыз деген сенімдеміз. Оның үстіне Ресей тәуелсіз мемлекеттер достығында маңызды рөл атқарады. Бұл шынымен де халықаралық форматтағы ынтымақтастықтың басым бағыты. Геосаяси жағдайдың ерекшелігі үкіметтерімізге қосымша нұсқаулар беру үшін келісіп алу қажет екенін көрсетіп отыр. Олар бір-бірімен табысты қызмет етіп келеді. Дегенмен өмірдің өзі жаңа міндеттер қояды және олар шешуді қажет етеді. Жалпы біздің ынтымақтастығымыздың дамып келе жатқанына қанағаттануға толық негіз бар. Этот год особенный. Биылғы жыл ерекше. Біз қазан айында дипломатиялық қарым-қатынастың 30 жылдығын атап өтеміз. Осы датаға орай түрлі іс-шаралар жоспарланып отыр. Біздің министрліктер мен ведомстволар белсенді жұмыс істеп жатыр. Үкіметаралық комиссия қарқынды жұмыс істеп келеді. Сыртқы істер қорғаныс министрліктері бірлесіп түрлі іс-шаралар, бірлескен оқу-жаттығуларды дайындап жатыр. Тауар айналымы өсіп келеді. Былтыр 34,4% өссе, биыл 5 айда 8,8% өсті. Жалпы жұмыс барлық бағыттар бойынша айтарлықтай қарқынды әрі оң бағытта жүріп жатыр. Владимир Путин Қасым Жомарт Тоқаевтың шақыруын қабыл алып, Сочиге келгеніне алғысын білдірді. Қазақстан президенті сондай-ақ Сочи қаласына жұмыс сапары аясында Сириус білім беру орталығында болды. Мемлекет басшысы орталықтың жұмысымен, даму тұжырымдамасымен және ғылыми-технологиялық кластер құру жоспарымен танысты. Орталықтың қызметі спорт, өнер, ғылым және шығармашылық салаларында ерекше қабілеттерін танытқан дарынды балаларды ерте анықтауға, дамытуға және одан әрі кәсіби түрде қолдауға бағытталған. Қазақстан мен Әзірбайжан арасында сауда айналымы 6 есе артты. Соңғы көрсеткіштерге сәйкес Қазақстан Әзірбайжанға тауар импорттайтын негізгі 5 елдің қатарына енді. Сарапшылар мұны екі ел арасында экономикалық байланыстардың нығаюымен түсіндіріп отыр. Биылғы жылдың алғашқы 6 айында екі ел арасындағы тауар айналымы 6 есе артып, 326 миллион долларға жетті. Қазақстан бұл елге мұнай мен мұнай өнімдерін, құрыш, металл бұйымдарын, теміржол техникасын, локомотивтер мен бидай экспорттайды. Былтыр бизнес форумдар өткізілді. Бұл сауда экономикалық қатынастардың дамуына атап айтқанда тауар айналымына әсер етті. Осы форумдар аясында химия өнеркәсібі өнімдерін металл және азық-түлікті жеткізуді қарастыратын маңызды келісімдерге қол қойылды. Әзербайжан импортында Қазақстан үлесі 5%-ке тақап қалды. Тауардың 105 түрін жеткізеді. Транскаспий бағдарын дамыту қажеттігі артқандықтан қос ел мультимодальды тасымал көлемін ұлғайтуға тырысып келеді. Активно действует в Казахстане целый ряд. Қазақстанда бірқатар әзербайжандық кәсіпорын жұмыс істейді. Олар екі жақты тауар айналымын ынталандырып келеді. Оған қоса биыл өткен үкіметаралық комиссия тараптар алдына өршіл жоспарлар қойып тұрғанын көрсетті. Инвестициялық ынтымақтастық түрлі салаларда бірлескен кәсіпорындардың құрылуы да тауар айналымының күрт өсуіне әсер етіп отыр.
Геосаяси ахуалға байланысты жағдайда өзгерді. Тауар жеткізу құны мен мерзімі де өсіп келеді. Осы сынақтары қарамастан биылғы жылдың қорытынсы бойынша екелі арасындағы сауда айналымы жарты миллиард долларға жетуі мүмкін. Ернат Мелісілі, Камила Жабарова, Айгүн Гассан, Хабар 24, Әзербайжан, Баку. Біркен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерреш Одесса теңіз айлағына барды. Ол Украинадан азық-түлікті көбірек тасымалдауға күш салуымыз керек деп мәлімдеді. Сондай-ақ Ресей өндіретін, бірақ санкцияға ілікпеген тыңайтқыштар мен тағам түрлерінде әлем нарығына кедергісі шығаруға жағдай жасау керек. Бұдан басқа Гутерреш шілдедегі келісім бойынша Стамбулға жіберіліп жатқан кемелерге жүк тиеуісін тексерді. And it is especially meaningful. Бұл бір-бірмен қақтығысып жатқан екі тараптың арасында жасалған келісім. Әлі көптеген бағыттар бойынша шешілуге тиіс өзекті мәселе жетіп артылады. Ең басты Украина мен Ресейден тасымалданатын азық-түлік пен тыңайтқыш көлемін арттырудың әлем нарығы мен бағаларды төмендету үшін маңызды екенін естен шығармағанымыз жөн. Украинаның инфрақұрылым министрі Александр Кубраков тағы 10 кеме аттануға дайын екен жеткізді. Олар теңізге Одесса, Черноморск және оңтүстік айлақтар арқылы шығады. Азық-түлік жеткізуді сұраған өтінімдер саны қазір 40-тан асқан. Бұған дейін 630 тонна ауылшаруашылық өнімі жіберілген. Бұл көлемді айына 5 миллион тоннаға көбейту жоспарлануда. Қырғызстанда жыл басынан бері тұрғын үйлердің бағасы 30%-ке өсті. Құрылыс материалдары, жұмыс құны қымбаттағанымен жаңа пәтерлерге деген сұраныс бұрынғы қалпында қалды. Санкциялық шектеулер, құбылмалы валюта бағамы, жанармайдың қымбаттауы. Мұның бәрі құрылыс саласына жанама әсер етіп, құрылыс материалдарының қымбаттауына келді. Соңғы жарты жылда нарықта қажет тауарды тауып, керек мөлшерде сатып алып, елге әкелу қиындап кетті. Тіпті табылған күннің өзінде бағасы қымбат. Әсіресе еуропалық елдер өнімдерінің құны аспандап кеткен. Осы шығындарды ақтау үшін құрылыс компаниялары пәтер бағасын көтеруге мәжбүр. Кейбіреуін жергілікті немесе Ресей және Қазақстанда шығарылған материалдармен ауыстыруға болады. Алайда электр, автоматтар, сантехника секілді негізгі материалдарды ауыстыра алмаймыз. Өткені сапасы төмен. Бұл жағынан үнемдемейміз және еуропалық өнімді қолдануға тырысамыз. Алайда тура жол қазір жабылғандықтан Түркия мен өзге елдер арқылы тапсырыс жасап жеткізуге тура келіп тұр. Бішкекте жаңа үйлердің бір шаршы метрі орта есеппен 850 доллар тұрады. Жыл басында 700-ден табуға болатын еді. Жаңа пәтерлер құрылыс материалдарының бағасы өскендіктен қымбаттаса, ескі үйлердің де бағасы шарықтап барады. Риэлторлардың айтуынша жылжымайтын мүлік бүгінде қымбат инвестицияға айналған. Өзге елдерге көшкісі келгендер пәтерлерін сатады, алайда онда да үйлер қымбат, сондықтан баспанасын арзан сатудың мәнісі жоқ. Рубль бағамының өсуі де әсер етті, пәтерлер бағасының арзандайтын түрі жоқ. Бағалардың өсуі мен сом бағамының төмендеуі инфляцияны күшейтіп жіберді. Ұлттық банктің болжамынша жылдың аяғына ол 15,5%-ке дейін жетеді және тек 2024 жылға қарай 5-7%-ке дейін түседі. Бірақ ол үшін елде ғана емес, бүкіл әлемде экономика тұрақталуы қажет. Ғани Мұқашұлы, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Бішкек, Қырғызстан. Еуропадағы ең ірі өзеннің бірі саналатын Дунай тартылып жатыр. Су деңгейі 100 жылда болмаған көрсеткішке жеткен. Өзеннің саязданып кеткен сонша, екінші дүниежүзілік соғыс кезінде батқан кемелердің қаңқасын қазір су бетінен көруге болады. Мамандар мұның бәрі жаһандық жылынудың әсері дейді. Соның салдары енді кеме қатынасына кедергі келтіріп отырғанын айтады. Өйткені соғыстан қалған су көліктерінде снарядтар бар көрінеді. Альпы тауларының Германиядағы тау сілемдерінде алып мұздықтар еріп жатыр. Осылай жалғаса берсе, тау басындағы қар 15 жылдан кейін мүлдем жойылып кетуі мүмкін. Бұған ыстық ауа райы әсер етіп жатыр. Сахара шөлінен желмен жеткен құм жағдайды одан бетер ушықтыра түскен. Құм басқан мұздықтар қарайып жылдам ери бастаған. Ғалымдардың айтуынша, Альпы тауларындағы мұздықтардың еруін баяулату үшін ауаны ластатуды тоқтау керек.
Африкада мекендейтін 22 миллион тұрғынға аштық қауіп төніп тұр. Басты себеп – қуаңшылық. Біркен ұлттар ұйымы дүниежүзілік азық-түлік бағдарламасының өкілдері қазірден дабыл қағып жатыр. Жыл басынан бір тілім нанға мұқтаж жандардың қатары 9 миллион адамға толыққан. Жұрт жайлаған аймақта малғырылып, ауыз су жетіспей жатыр. Жүздеген тұрғын босып кетті. Сарапшылардың есебінше алдағы 6 айда дағдарысты еңсеру үшін кемінде 418 миллион ақш доллары қажет. Елдегі эпидемиологиялық жағдайға тоқтала кетсек, өткен тәулікте 868 адамнан коронавирус анықталды. Науқастардың басым бөлігі Елордада тіркелді. Бас шаһарда 152 азамат дертке шалдыққан, сонда Қарағанды облысында 109 адамның ПТР-сынамасы оң нәтиже көрсеткен. Батыс Қазақстан облысында 89 науқас тіркелген. Жалпы осы күнге дейін республика бойынша 1 382 мыңнан астам адамнан COVID-19 инфекциясы анықталды. Елордада көшеге түкіріп жүрген 23 адамға айыппұл салынды. Тәртіп бұзғандарды 2 күн ішінде сергек камералардың көмегімен және полицейлер анықтаған. Көшені ластағандар 5 айлық есептік көрсеткіш бойынша 15 900 теңге айыппұл төлейді. Екінші рет қайталанса айыппұл еселенеді. Естеріңізде болса, елордалық мәслихат депутаттары қоғамдық орындардағы тәртіпке қатысты заңды күшейтуді ұсынды. Көшеде қоғамдық орындарда түкіруге және қоқыс тастауға тыйым салынады. Полиция департаментінің дерегінше, биыл көшені ластағаны үшін 6000 адамға айыппұл салынған екен. Елордалық полицейлер үш жігітті есірткімен ұстады. Күдіктілер ВАЗ автокөлігінде болған. Көлікті тексеру кезінде жолаушы орындығынан тапаншада табылған. Сонымен қатар күдіктінің бірінен 48 құтыда өсімдік тектес есірткі заты тәркіленді. Аталған факты бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қарағанды Балқаш тас жолын салу кезінде міндетін дұрыс атқармаған қазақстандық компания жұмыстан шеттетілді. Басты мердігер Қытай компаниясы ғана қалды. Жобадағы құрылыс консорциумына сай басында 2 компания болған еді. Бұл туралы Қазавтожол ұлттық компаниясының Қарағанды облыстық филиалының басшысы мәлімдеді. Бұған дейін сиыр қомышаққа салынған жол құрылысы қазір жанданды. Ұзындығы 363 шақырым болатын республикалық маңызы бар трассаның 8 учаскесінде де жұмыс қызды. Жүргізушілерді әбден әбігерге салған айналма жолдардың өзі 94%-ке қысқарды. Аталған консорциумның Қазақстандық компаниясының жұмысты дұрыс ұйымдастырылмаған үшін және де көп шағымдар түскен үшін Қазавтожол тарапынан және бас мердігер Сити Констракшн аралығында келісім ақпан айынан маусым айына дейін келісім сөздер жүргізілді. Нәтижесінде осы маусым ол дұрыс жасамаған компаниялар жұмыстан шектетіліп, қазіргі таңда Сити Констракшн компаниясы бас мердігер болып саналып, жұмысты жалғастыруда. Түркістан облысының Сайрам ауданында ерекше алма бағы бар. 2,5 гектар аумаққа 5 түрлі алма сорты егілген. Бір қызығы, кейбір ағашта алманың 4-5 түрі өседі. Ерекше алма түрлерін өсіретін бағбанмен тілшіміз Жандос Жұмабек тілдесіп, оның құпиясымен танысып қайтты. Икрам Розақұлов Қарабұлақ ауылдық округіндегі бау өсірумен айналысатын ең кәнігі бағбан. Ауласындағы 2,5 гектар аумаққа осыдан 15 жыл бұрын 700 түп алма көшетін Өзбекстаннан әкеліп отырғызған. Қазір мұнда 5 түрлі алма сорты жайқалып тұр. Бұдан бөлек бағбан бір түп ағашқа бірнеше түрлі алма өсірумен де айналысады. Қазір жаз ортасынан ауып кеткендіктен кейбір алма сорттары пісіп түсіп қалған. Бір түп ағашта 10 түп істеуге болады. 10 түрлі алма, даже алмаға груша істеуге болады. Бірақ груша өзінен басқасын алмайды. Тек қана груша алады. Алма груша алады. Бір түпке 10 түп, 10 түрлі сорт істеп қойға болады. Еш несі жоқ, бәрі өсе береді. Әрбір өзінің кезек-кезекпен пісіп-пісіп біте береді. Бағбаның айтуынша, мұндай тәжірибені тамыз айының басынан 42-тің ортасына дейін жасауға болады. Алдымен кез келген жемістің кішкентай бұтағын кесіп алу керек. Оны алма бұтағының қабығы ашылған жеріне мықтап бекітеді. Ішіне ауа кірмеуі керек. Келесі жылы көктемде алма ағашының басқа бұтақтары сияқты ол да бір жарып өсе береді. Мамандар мұндай әдісті аудандағы бірнеше диқан өз бауында қолданып отырғанын айтады. Жалпы Қарабұлақ ауылында бағбандықпен айналысатындар өте көп. 35-40 гектардай алма бау бар Қарабұлақта. Енді осында неге кірген, енді жаңадан егіп, жаңадан өсіріп жатқандар олар да бал. Әлі олар неге кірмеген, өнім алмаған, бірақ та жаңадан жасап жатқандар бар.
Бау өсіріп, бағбандықпен айналысатындар бил жеміс жылдағдан 15-20 күнгі ертепісіп жатқанын айтады. Сондықтан бағасы да арзан. Қазір алушылар баудың басына келіп, алманың әр келісін 150-200 теңгеден сатып алуда. Бил Сайрам ауданының бағбандары жыл соңына дейін 30 мың тоннаға жуық алма алуды жоспарлап отыр. Жанды Шумабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбіп, Хабар 24, Түркістан облысы. Бүгін еліміздің басын бөлігінде күн жауын шашынсыз болады. Қазгидрометтің болжамынша елдің солтүстік батысында, оңтүстік шығысында жаңбыр жауат, елдің шығысындағы таулы аудандарда жаңбыр қар жауық демал. Республиканың кей жерлерінде жел күшейіп, солтүстікте, шығыста республиканың орталығында 2 градусқа дейін үсік жүреді. Ал Маңғыстау облысының басым бөлігінде қатты ыстық болады. Қызылорда, Түркістан облысының оңтүстігінде, шығысында, Абай облысында өрт қауіпі сақталады. Әзірге айтарымыз осы, бастапқы ақпаратқа қосылу болсын.